Құрметті спортсүйер қауым, сіздермен бірге бүгін Шардара Арм спорт клубындағы карате спорты қашан құрылды, жаттықтырушылары және спортшылармен толыққанды танысатын боламыз. Кеттік. Чи! Мен Батырхан атлет, карате спортынан жаттықтырушы. Ең алғыс 2019 жылы Шымкент қаласынан Қарсыбай Арман ағайымыздың шақыртуымен келіп, қазіргі таңда 4 жылдың ішінде Қазақстан Республикасының чемпионатынан, Азия чемпионатынан және халықаралық турнирлерден чемпиондар мен жүлдегерлер шықты. Залымызда 50-ге жуық спортшы бар. Қазіргі таңда 4 жаттықтырушы жұмыс жасаймыз. А жаттықтырушы Қалқаман Жалғас, Қалқаман Шынтас және Елемес Ерлан. Жаттығу уақытымыз 2 мезгіл. Аптасына 6 күн. Азанғы және әбеткі уақытта болады. Алдағы қыркүйек айында Ташкент қаласында өтетін әлем чемпионатына қызыл дайындық үстіндеміз. Құдай қаласа, әлем чемпионатында спортшыларымыз көк байрағымыз көкке желбіретіп, әнұранымыз шырқырап деген сенімдеміз. Мен Әбдірасулқызы. Бұл спортқа мені атам алып келді. Спортта айналысып жатқаныма 3 жыл болды. Мен 2-ші сыныптан бері осы спортқа қатысып келемін. Қазір 4-ші сыныпты бітірдім. Мен 2022 жылы Ыстықкөл қаласында өткен Азия чемпионатынан 8-9 жас аралығында чемпион болдым. Чемпион болдым мақсатым. Мен Темірхан Ахмет, 2010 жылғымын. Осы карате спортқа мен 2019 жылы келдім. Қатысып жатқаныма қазір 3,5 жылдай болып қалды. Осы уақытқа шейін Түркістан облысының атын қорғап келдім. Қазақстан чемпионаттарына шығып, 3-ші орын жүлдегерлері болып тұрмын. Карате спорт басқа спорттардан қарағанда ерекшелеу, себебі бұл жерде қолда, аяқпен де жұмыс істей аласың, даже бросок та тастай аласың. Және де бұл спортта жылдамдықты талап етеді. Дубай қаласында карате бір юзлига өтілді. Мен ол жарыстан 3-ші орын алып келдім. Ол жарыста 5 бой бердім. Японияпен, Әзербайжанмен, Сауд Арабиямен, Қазақстанмен және де Қырғызстанмен шықтым. Маған ол жерде ең қатты қиын болған бой, 2 бой болды. 1-ші бой, яғни Японияпен және де Қазақстанмен шыққан бой болды. Мен Қазақстан қызымен шыққан кезде қобалжыдым, себебі ол жерде бізде жартылай финал болды. Енді бұйырғаны сол болды. Құдай қаласа, алдағы уақытта 2026 жылғы болатын олимпиададан лицензия алып, сол жарыстың жеңімпазы болу. Міне, құрметті спортсүйер қауым, өздеріңіз көріп отқандарыңыздай, 4 жылдың ішінде карате спортынан Азия чемпионы және халықаралық турнирлердің жеңімпаздары, Қазақстан Республикасы чемпионаттардың, облыс чемпионаттарының чемпиондары шығып отыр. Ал енді Құдай қаласа, карате спортына алдағы уақытта бұдан да үлкен жетістіктерге жете берсін деп тілейміз. Алдағы Ташкент қаласында өтетін әлем чемпионатына чемпион болсын деп тілейміз. Ал енді спортсүйер қауым, Шардара Арм спорт клубындағы қай спорт түрімен танысқыларыңыз келеді? Өз пікірлеріңізді жазып отырыңыздар.